өшірерміз. Рахмет, понедельник. Солайша менің балам күйзеліске ұшырамай, дәрігерлерден қорықпай, және де екпесін жыламай, ешқандай қиындықсыз алады. Стоп. Қаңтар, ақпан, наурыз, сәуір, мамыр, маусым. Қазір маусым айы. Емханаға дәрігерге қаралу кезінде балаңыз қатты қорқатын болса, әсіресе сіздер екпе алатын кезде балаға стресс алмау үшін осы видеоны көре беріңіз. Сәлем! Менің каналыма қош келдіңіз. Шамшырақ каналына қош келдіңіз. Менің атым Нұрбақыт, мен 2,5 жастағы баланың анасымын. Баламды сәби кезінен бастап емханаға барардың алдында оны емханада не күтетіні, ол қандай кісілерді көретінін, және де ол жақта оған не жасалынатыны туралы толықты тізбектеп айтып беремін. Емханаға дәрігерге қаралу және де екпені алу кезінде бала ешқандай стресс алмау үшін осы ақпарат сізге пайдалы болады. Адамдар белгісіз нәрселерден қатты қорқады. Кішкентай бала болсын, үлкен бала болсын, үлкен ересек адам болсын, барлығымызды алдымызда не күтетінін білмесек, біз қатты қорқынышпен бір жерге барамыз. Ал балалардың миы бір жағдайдан кейін екінші жағдай туатынын, мына нәрсені жасап болғаннан кейін екінші нәрсені жасаймыз, мынадан кейін мынау болады деп айтып алдын ала біліп отыратын болса, ол ешқандай күйзеліске ұшырамайды және де ол азырақ қарсыласатын болады. Яғни сіздер белгілі бір емханаға баруларыңыз керек, кез келген шаруаны бітірулеріңіз керек. Сол кезде баламен бірге сіз баруға тиіс болсаңыз, балаңызды алдын ала дайындасаңыз болады. Яғни бұл жерде сіз белгілі бір жоспар құруыңыз керек. Жоспарлайсыз, міне біз мынандай шаруаларымыз бар деп өзіңіз жоспар құрып қоясыз. Сол жоспарды балаға айтасыз. Яғни бұл жерде оқиға айтып бересіз. Балаңыз сізді тыңдағанды қатты ұнатады. Сондықтан жоспарыңызды балаға тізбектеп толығырақ айтыңыз. Яғни біз дәрігерге барамыз. Жоспарыңызды құрдыңыз. Міне жұма күні сағат 12-де біз дәрігерге қаралуымыз керек. Сол жоспарыңызды енді балаңызға айтасыз. Міне біз дәрігерге мына күні баратын боламыз. Сен түнде 5 рет ұйықтайсың. 5 рет түнде ұйықтап болғаннан кейін біз таңертең далаға шығып, сені заттарыңды жинастырып, біз барлығымыз дәрігерге барамыз. Дәрігерге барған кезде сен дәрігерді көресің, олар ақ халат киіп жүреді, міне мына кітаптағыдай деп кітаптарыңыз болса тіпті жақсы. Яғни кітаптан бала толығырақ дәрігерлер туралы, емхана туралы барлығын біле алады. Сол кітапты алдын ала оқу арқылы балаңызға осы оқиғаның барлығын айтып берсеңіз болады. Жоспарыңызбен бөлісу кезінде дәрігерлер және емхана жайлы кітаптарыңыз болса тіпті супер жақсы болады. Себебі сол көрнекіліктің арқасында бала емхана, дәрігер сияқты осы мамандардың жаңағы не жасайтынын көреді де, ол солайша сол емханаға барған кезде таныс әрекеттерді көріп, өзін жаңағы тыныш ұстай алатын болады. Яғни бұл жерде бала ешқандай қорқынышсыз әрі қарай жаңа дәрігердің жасауын көріп отырады да, сізбен қорқынышсыз сол емханаға баратын болады. Сонымен сіз балаңызға айтып жатырсыз, міне мынау кітапта міне дәрігерді көріп тұрмыз, дәрігер мынандай ақ халат киіп алады, сен онда көп дәрігерлерді көресің, дәрігерлер сенің жаңағы белгілі бір ағаш таяқшамен аузыңда аш деп айтады, сөйтіп сен аузыңды ашасың да, ол сенің тамағыңды көргісі келеді, солай деп айтасыз. Сол ретте сіз балаңызға оның сүйікті ойыншығын беріп қойсаңыз да тамаша болады.
себебі бұл жаңағы рөлдік ойнауда баланың осы дәрігерге баруға дейінгі дайындығына жақсы көмектеседі. Балаңызға белгілі бір қасықты беріп қойыңыз үйіңіздегі. Сол қасықты міне ала қой, енді жаңағы ойыншығыңның аузына осы қасықты салып көр, тамағын көрейік, кел деп бірге ойнауға шақырасыз. Сол ойын арқылы бала дәрігердің жаңағы тамағын тексеріп жатқан кезде одан қорықпауына алып келеді. Солай ол қауіпсіздікте екенін сезінеді. Әдетте дәрігерлер телефонның жарығын жағады да баланың тамағын тексереді. Сөйтіп тура солай сізде жасасаңыз болады. Өзіңіздің құрылғыңыздағы жарықты қосып, балаңыздың тамағына сол жарықты жақсаңыз, және де сол қасықпен деп аштырып, оның жаңағы тамағын тексерсеңіз болады. Одан кейін дәрігерлер әдетте стетоскоппен баланың жаңағы кеудесін тексереді ғой. Сол стетоскоптың мысалы ретінде құлаққаптарды алсаңыз болады. Сол құлаққаптарды құлаққа кигізіп, сосын баланың жаңағы кеудесін тыңдап көріңіз, одан кейін арқасын тыңдап көріңіз, өйткені дәрігерлер солай жасайды ғой. Содан кейін балаңыздың кезегі екенін білдіріңіз. Яғни балаңызға айтыңыз, енді сенің кезегің, сен енді менің кеудемді және менің арқамды тыңдап көр, менің жаңағы тыныс алуымды тыңдап көрсең болады деп, тағы да ойын күйінде осы стетоскоппен таныстырсаңыз болады. Сосын бізде жаңағы екпені қабылдататын және екпені екпейтін адамдар да бар. Бірақ мен өз басым екпелерге қарсылығым жоқ. Сондықтан да біз кішкентайынан бастап осы екпелерді қабылдап жүрміз. Ал менің баламның екпелерден қорықпауына қалай қол жеткіздім деп сұрайтын болсаңыз, ол да тура осылай дайындық, ол да тура осындай рөлдік ойнау. Кәдімгі жаңағы үйдегі екпені салатын шприцті аламын да балама көрсетем, ұсынам, біз ұстап көреміз оның жаңағы үшкір инесі бар екенін, оны жаңағы қолына егетінін, немесе аяғына, сандарына егетінін барлығын толығымен түсіндіремін. Міне видеода да көріп тұрсыз. Осы видеода біз шприцті алып, оның сүйікті ойыншығына бірінші екпені егіп көрдік. Одан кейін ол маған егіп көрді, сосын мен оған егіп көрдім. Сөйтіп солайша біз баланың жаңағы шприцпен де танысуын алып келдік. Сөйтіп ол осы жаңағы қазір тағы да видеоны көрсетемін. Балам жаңағы екпені алып жатқан кезде ешқандай жаңағы қорқынышсыз, қатты мазасызданбай сол екпені қабылдауды үйренді. Яғни ешқандай қорқынышсыз, мазасызданбай екпені қабылдады. Дәрігерге қаралудың алдында 5-6 күн бұрын жасасаңыз жақсы болады, себебі сіз әрбір күні осы баланы дәрігерге қаралуға дайындап жүрсеңіз, сол мүмкіндігінше күнделікті дайындап жүрсеңіз, тура сол керек уақытта балаңыз сол барлық таныс әрекеттерді көреді де, ол мазасызданбай, ешқандай үрейге, қорқынышқа бой алдырмай, сол жерде жаңағы өзінің дәрігердің қаралуын жақсы қабылдайтын болады да, келесі кезекте де дәрігерге оп-оңай баратын боласыздар. Яғни өміріңізді жеңілдетесіз. Яғни сіз бұл жерде балаңыз дайындадыңыз, ары қарай балаңыз осының барлық жаңағы таныс әрекеттерді көріп, қорқынышқа бой алдырмайды да, бірге осы екпеңізді аласыз, бірге жаңағы дәрігердің қаралуында боласыз. Яғни балаңызды күйзеліске ұшыратпайсыз. Тағы да айта кететін бір жағдай бар. Қорқыныш демекші, кезегімізді күтіп отырғанда және екпені алатын кабинетке кіргенде баланың не сезініп отырғанын сұрап отырдым. Кітап арқылы дәрігердің жұмысы туралы оқығанымыздың, менің оған емханада оны не күтетіні жайлы толығырақ айтқанымның арқасында екпені алуда ешқандай да мазасызданбағанын көрдіңіз. Дегенмен осыншама дайындық жүргізу кезеңі кезінде бала әсіресе үшкір иненің оның денесіне егілетінін және сол кезде кішкене шымшығандай ауыратынын естігенде қорқыныш сезінді. Мен екпе еккенде ауыратынын алдын ала ескерттім. Шын ғой, ауырады. Балаға ештеңе деп айтпағанның орнына шындықты айтқан әлдеқайда дұрыс. Оны сіз, яғни оның сенім білдіретін адамы айтқаны жөн.
екпе егілгенде алдын ала дайындау барысында біршама қорқыныш сезінгені байқалады. Бұл кезде баланың сезімімен санасқан дұрыс. Қорықпа, ештеңе етпейді деп айтудың орнына не сезініп тұрғанын жай ғана айтсаңыз, я қорқып тұрсың. Қорқынышты, ауырады. Кішкене ауырады. Мына ине егілген кезде кішкене ауыратын болады. Мен сенің қасыңдамын. Екпе егетін кезде де сенің қасыңнан табыламын деп айту арқылы оның сезімін бағалайсыз. Ал тура сол екпе егіп жатқан кезде немесе жай ғана дайындалу уақытында қорықпа, ештеңе етпейді деп айтсаңыз, отқа май құйғандай боласыз да, баланы қолдамайтыныңызды, оның сезімін су сепкендей басып тастайтыныңызды көрсетесіз. Я полтей. Я уже полтей. Мами, давай бук. Давай бук. Хочу. Все. Все. Все, говори. Все, не надо говорить. You feeling cross? You feel jealous? Я. Are you feeling scared? Are you okay? Совсем? You should not. Are you feeling okay? You're not scared of the dog? Are you feeling okay? Ой, зубок, мами. I do. Let's zip it up. Do you want me to zip it off? Вот. Зубок. Жалпы бұл стратегияның барлығы тек қана дәрігерге қаралумен шектелмейді. Кез келген жерге барардың алдында, балаға таныс емес ортаға барардың алдында, балаға алдын ала осылай айтып қойсаңыз, оған жақсы болады. Өйткені ол таныс емес адамдарды көруі мүмкін, өзі білмейтін әрекеттерді көруі мүмкін. Сондықтан егер сіз алдын ала жоспарлап, сол жоспарыңызды балаға бөлісіп, және де ол сол жақта не көретінін толығымен айтатын болсаңыз, бала сол жеткен жеріңізде ешқандай белгілі бір қорқынышсыз, өзін қауіпсіз сезініп, сізбен бірге жаңағы процесті өткізе алады. Және де тағы да ең маңызды нәрсе бұл жерде әрбір кез келген жерге барардың алдында балаңызға кішкентай ғана бір шаруа тапсырып қойыңыз. Яғни оған белгілі бір жауапкершілік алуды да үйретсеңіз болады. Яғни біз дәрігерге бардық, дәрігерге барардың алдында сен өзіңмен бірге жаңағы осы ойыншығыңды мүмкін алғың келеді ме? Ойыншығыңа қарайласып көр, жақсы ма? Ойыншықпен бірге барайық деп оған осы кішкентай ғана шаруаны тапсырып қойсаңыз, сол ойыншыққа қамқорлығын білдіре бастайды, және де осы жаңағы ситуацияны бақылауда ұстауды да үйренеді де, ол сізбен бірге жаңағы кез келген жерге тып-тыныш, мазасызданбай баратын болады. Ең бастысы ешқандай қорқынышқа, күйзеліске ұшырамайтын болады. Тоқтай тұрыңыз. Мына видеода тағы да балаңызды қалай күйзеліске ұшырамау жайында да айтқан болатынмын. Егер сіздің балаңыз еметін болса, және де сіз емізуді тоқтатуды жоспарлап жүрсеңіз, балаңызды қалай күйзеліске ұшыратпай осы сүттен шығаруға болатыны жайлы осы видеода айтып көрдім. Осы видеоны тамашалап көріңіз, және де өзіңіздің пікірлеріңізбен бөліссеңіз болады. Осы видеоны тамашалағаныңызға сізге көп рахмет. Дәрігерге қаралуыңыз сондай тып-тыныш өтеді деген үміттемін. Рахмет үлкен.
Менің келесі видеоларымда кездескенше сау. Әлде де тіркелмеген болсаңыз каналға тіркеліп қойыңызды және де лайк басуыңызды өтініп сұраймын. Рахмет үлкен тамашалағаныңызға. Күніңіз сәтті өтсін.